Армысыздар, баршаңызға қайырлы күн, қайырлы кеш, құрметті жанкүйерлер. QFL Аденис Бет 1-ші лигасының 16-шы турындағы ең басты текетірес дәл қазір тікелей эфирде. Жаңаөзен қаласында Каспи мен Оқжетпес арасындағы матчты тамашалаймыз. Көшбасшылар арасындағы текетірес 3 емес 6 ұпай сарапқа салынатын ойын. Әмин Тұяқов атындағы стадион Жаңаөзен қаласында жалпы биыл 1-ші лигада Каспи өз матчтарын өткізіп жүр және әр ойын ерекше бір атмосферамен өтеді. Оның үстіне бүгін қонаққа келіп жатқан қарсылас жай емес Оқжетпес. Оған алаң жиегінде оралдық Темірбек Ысқақов пен шымкенттік Сардар Ташметов көмектеседі. 4-ші төреші Сағадат Ыдырысов. Алаң жиегінде қазір қақпа маңына қарай әуелі ұшқан доп, бірақ қақпаға соққы жасаудың реті болған жоқ. Үш жастағы қақпашы осы маусым алдында Каспимен келісім шарт жасасқан болатын. Ол да қазір соққы, бірақ Үсіптің тепкен добы қақпадан биік кетті. Оқжетпес өте қауіпті шабуылда. 3-1-де футболшы бар, бірақ бір-біріне кедергі жасады бұл жерде. Бір-біріне кедергі. Дәурен Жұмат пен Налихан Серікбай келісе алмады. Және Оқжетпестің тосқауы қақпаға соққы тура Қажымұқан Төлепбергеннің қолына. Оқжетпес пен Каспи футболшылары тосқауыл құрып қойған. Ойынның алғашқы таймы да аяқталуға жақын. 0-0 әлі де болса. Міне мүмкіндік бар, қақпаға соққыш Стришков тепкен. Тура Төлепбергеннің қолына. Қауіпті болды. Бірінші тайм. Және Оқжетпес шабуылда. Дәурен Жұмат көтеріп пас берді. Нұрлыбек Аязбаев қақшы ұстап алды. Аязбаев. Алға қарай. Нүсіп. Нүсіп 3-1-де футболшының тасасында қалып қойды. Мүмкіндік бар соққы. Қауіпті емес, бірақ Қажымұқан Төлепберген қиналмай ақ ұстап алды болды. Оңай олжасына айналдырды. Соққыға дейінгі шабуылдың бәрі керемет болған. Доп ортада, солға қарай Каспи шабуылда. Арман Нүсіп қақпаға соққы жасады, бірақ тағы да Төлепбергенге қиындық туғыза қойған жоқ. Каспиде мүмкіндік болып жатыр екінші таймда. Әсіресе Арман Нүсіп 2-1-де жақсы мүмкіндікке ие болды. Ал гол плюс пас жүйесін ескеретін болсақ, Дәурен Жұмат үздік. Қазір Оқжетпес шабуылда жақсы мүмкіндік болған. Бірақ қонақтар оны пайдалана алған жоқ. Айбалаңына қарай керемет жеткізіп берді. Каспи соққы жасауға мүмкіндік іздеп жатыр. Артқа пас Тайкенов. Тайкенов көтерді қақпа маңына, соққы әлсіз шықты бірақ. Есеп әлі де болса 0-0. Каспи осы маусымда қазір тамаша мүмкіндік. Гол! Алғашқы гол Алияр Мұхаммед. Дебют матч, дебют гол. Оқжетпес футболшылары 80-ші минутта гол тоқтық кетті. Кім ойлаған? Матч ақырындап 0-0 есебімен аяқталуға таяп қалғандай көрінген еді, бірақ есеп тіркелді сырт алаңда. Қонақта ойнап жатқан команда 1-0 есебімен басым түсті. Ол кезде 75-ші минутта Рахымжанов гол соққан еді. Ал біздің ойында 80-ші минутта Мұхаммед қанжығасын майлады. Кездесу осымен аяқталды. Ақтаулық Каспи өз алаңында тағы да жеңілді. 1-ші лигадағы қатарынан 3-ші жеңіліс. Оқжетпес осы маусымда Каспиді 2-ші рет жеңіп отыр. Ойынның 80-ші минутында кездесудегі жалғыз гол соғылды. Алияр Мұхаммед